Осы кезге дейін мен 60-тан астам видео шығарыппын. Өзім қарап негізі таң қалып отым. Сендерге көп-көп рахмет. Барлығы сендердің поддержкалеріңіздің арқасында. Сендер үйсіп қолдай беретін болсаңыздар, мен видеоны тастамай шығара беретін болам, конечно, тек қана растан. Сіздерге қатты ұнайтын білім рас деген ойын. Сондықтан да расты тастамай сендерге әдемі контент жасауға тырысам. Бұл видеода көретіндеріңіз негізінде бұл көп адам жасамайтын бункер. Мен ойымша бұл бункерді әр видеомда қолданатын шығармын деген ойдамын. Бұл үйді рейд жасау да қиын, салу оп-оңай. Поэтому осындай бункерді көргілеріңіз келсе, конечно, лайктарыңызды ұмытпаңыздар. Растағы инвентарыңды дәл осындай әдемі скиндермен толтырғың келсе, оны сен тегін алғың келсе, онда саған раст шансқа бару керек. Міне, осы жерден өздеріңізге инвентарыңызға крутой әдемі скиндер ала аласыңыздар. Сендерге әдемі подарка менің артымнан VARKEY228 деген промокод жазатын болсаңыздар, сіздерге 50 цент беріледі. Ол 50 центпен дәл осындай ойындардың ішіне кіріп, өзіңіздің валюталарыңызды жасап, осы жақтан өздеріңізге ақшалай алсаңыздар болады, или скин арқылы шығарып алсаңыздар болады. Поэтому ссылкасы описанияда болады, кіріңдер ойнаңдар. Че там құрыласың ба, нарадыма? Че, драться хочешь, да? Да нет. Окей, окей. Да не. Кресала бруган, тиз вот ханзо. Так, на жерде маленькая нефтевышка варикин. И на жерде большая нефтевышка варикин. Надо жерде харангдар. Надо кшкин-то не застроено, вот сюда бр жир варикин. Давайте его жирды гурик. Если и салон баса су жирги. Без кого ладо. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Менің үй құрастырайын деп жатқан жер ме? Мынандай жер құрастырып тұр ғой мыналарың. И то есть, жерде по. Базара нет. Так, айтпашы, вайптан кейін ғой, давайте блокты қарап жүрек. Так, так, блоктан тек пуліктер, граник, анау-мынау. Так, мыналарға әлі бір сағат шарым бар екен. Нормально, негізі мыналармен де рейдеп жетсе шармыз. Почти бәрі зат ашылып тұн. Так, ойлап отырым, город бандитов пен, аэропорт, заправка. Осы жерлерге ору керек болып тұр ғой. Еще зима. Әрине, ежедневный кейс ашамыз. Компонентон. Нормализатор жиналып қалыпты. Атпен шауып баратқанымда қапталымда біреулер атысып атырды, рейд жасап атырды сәчелмен. Мүмкін лукпен антирейд жасап көрейін дедім. Мен әр видеомды қандай серверде түсірем? Конечно же, ол Ферераст. Мен қазір соло серверде түсірдім осы видеоны. Егер де менімен ойнағыңыз келсе, описанияда болады барлық IP, кіріңдерді ойнаңдар. Сендерге промокод дайын тұр. Магазинге кіріп, өздеріңіздің керек заттарыңды алсаңыздар болады. Эпипейт өлтіріп тұрды. Хелло? Дандайда қызықты сәттер болып тұрады енді. Но лук пен антирейд жасау негізінде невозможно против оружия қарсы. Поселкеден шыққан бойдан сразу қапталында біреулер тағы да бір сәчелмен рейд жасап жатыр. Оған да барып көрейін дедім. Майдер рейд етіп отыр екен ғой. Мен антирейдер келатыр. Тағы бір антирейдер келатыр. Ойбай! Жынды кем мына голый пулеметпен жүр. Ты тупой, а, конечно. Да выйди и убей это пулеметчика. Чел. Он тупой. Да он тупой, чел, убей его. Әр видеомның басында жарты сағат или бір сағат үйсіп картада қуып жүрім. Мүмкін бір контент тауып қалатын шығар деп, мүмкін бір антирейд жасап кетіп, оружиялар тауып қалатын шығармын деп. Но бірақ ондай көп болып тұрмайды, поэтому осы да менің жолым болған жоқ. Жаймен сабырация етіп, манағы планируясь еткен жеріме барып, үй құрастырдым. Так, осы қатарларға бір нормальный так жер табайық, тегіс жер. Сол жерге бункер саламыз бұйырса. Бункер болады. Ішін лутать ету қиында болады, и потом сырты, конечно же, ағаш қылатын шығармын деп ойлап отырмын. Поэтому рейд етсе де әйтеуір ағаш үйді рейд етіп жатырмын деп ойлайды да, но бірақ та іші бункер болады оның. Опа, алдымда берданчик жүр.
родной золотой. Ха. 194 скраб. Так, біздің бункеріміз бітті. Бұйырса, қазір әлде де улучшать істетін боламыз бункерді. Қапталдарын, мынаның ішінің полностью МВК болатын бат. Ууу, ракета сишкамен кетіп отыр аняқтар рейд деген. Йо-майо. Бәрін сықитамыз қазір. Жай, мен пастелікке салып алайық. Емді полностью салып болғаннан кейін қапталымда жол болды. Жолдан жаймен компоненттер терейін дедім. И ар жақта супермаркет болды. Сол жақ барып жаймен переработчикке барып қайтайын дедім. Но алдымнан бір адам шық болды. О, хазмат на изучение. Мына жерде енді просто жесткий атыстар кетті. Ол маған тегіз, мен оған тегіздім, в общем. Екі соқыр бір-біріме атысып отыр. О. Басқа берданчик келіп отыр ана. Гаси, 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 гаси. Давай, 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 давай. Хорош. Ананы мен лутать кетсем ба екен енді? Походу нет. Или да. Лежать, дураки. О, мин, адам ультрап тұсады ма, или NPC ультрап тұсады ма? Походу NPC ультрап тұсады мені. Я-я-я, NPC ультрап тұсады. Жақын жердемін мен. А жоқ, адам ультрап тұсады мені, походу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, әдем істеведім негізінде бар ма? Мен де ешқандай зат жоқ қаз қолымда. Ана магазиннің қасындағын лута жеп түсетсем, мен өлтірген адам лута жет алат шарым деп ойлаватырмын. Я-яй, мен лута жетіп отыр басқа адам. Ана жолдың бойында жатқан адамды лута жетіп жетсің керекпін, сода берден колд. Давай, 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 мені көрмей қал, тек мені көрмей қал. А, анаған баратыр анау мал. Ай-яй-яй. Или үйіне баратыр ма екен? Или анаған, или үйіне. Бірақ мынау бәрін көріп тұрды ғой жаңа. Қайсысы кімді өлтіріп жатқанын, поэтому бұл біледі ғой. Ну ты ешак, просто бәрін пайдаланып кеткен. Ты мал, а? Дым жоқ қараңшы, ана дым жоқ қой, менде өлтіретін адам бар ғой. Ну ты еще сохр, да? Ана-ана-ана отватыр. Давай, ультрца. Мен отпай ақой енді. Все, нормально. Засейвили. Бур. Идеально, ё-моё, бур. Аз мас киімдер, в общем. Нормально, жоқтан жақсы әйтеуір. Тапқан заттарымды үйге тастадым да, үйімнің қасында біру ракета мен рейд жасап жатыр. Мүмкін лукпен бар бірдеңе выбивать етіп көрейін дедім. Так, мына рейдет отқан үй не болды екен? Мына жерлерде жаңа жестко заруба кетіп отыр еді. А, не. Так, бір коптермен біреу келе жатыр. Че, один плюс па не мынау? Анау ұшып бара жатыр, анау келе жатыр. Бір жерде жатқан бір хоть бір оружие болғанда ғой. А, мынау үйдің иесі екен ғой, прикиньте. Антирейд жасап тастады походу бар өз үйіне. Мынауда қайтпайтын бір коптер екен. Үстіне қонғысы келіп жүр. О, не то сикер, не то сикер, да, не то сикер, да. Ох, ё-моё, маған кеткен не? О, ракетамен өлтіріп тастады ананы. Может, коптерін фокус қылып кетер ма? Үйімнің дәл қасында осындай қылып рейд жасап жатқаннан кейін, мынандай калашисті жүргеннен кейін шансты терет етпеу керек. Сразу кетфюри алдым да, соның ішінен броняны и мылтықты алдым да, калашпен жемен барып антирейд жасап көрейін дедім. Так, броня аламыз. Менде ешқандай зат изучен емес, но бірақ сонда да рисковать етіп көремін енді. Так, баят салдық. Бізде тек бір ғана шанс тек. Біреу тек, біреу шанстың тек. Рейдерді өлтіру керек, келген адамдарды өлтіру керек и сосын ракета заттарды лутать ету керек та фокус болып кету керек қой. Мен просто барсам бару, выпору барсам, мені ракетамен дефтет тұсайды бұл деген. 100%. Поэтому бізге крисовать ету керек. Ішіне кірді бір лукпен. Калаш алып алды. Лукпен кірді, калаш алып алды. Может, мен ананы өлтіріп, қазір шығып бара жатқан кезде өлтіремін да, мынаның калашын лутать ету алуым керекпін мен. Шық, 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 үйден шық. Хоть мен сені лутать ету алайын. Давай, давай, давай.
Мен коптерін алып кетуім керекпін мен. И антирейд етуім керекпін мен. Нақта деген рейд жасап жатқан адамдар көп просто бар ғой. Менің үйім табылса да менің үйімде рейд етіп кетуім мүмкін, поэтому фюрикетті алмай отырмын. Найс, үйге келдік. Так, екі калаш сейвить етейік, ондай болатын болса хилдарды сейвить етейік. Жаңағы бомж сияқты мүмкін кету керек, ана сонда білген жоқ анау деген бар ғой. Ё-моё, тағы калаш. Чего? Маған мынан срочно сейвить ету керек қой. Мына рейдит отқан адам әл ішінде отыр. Так, топляк бар. Все, аламыз, зытамыз. Менің ойымша әдемі обмен болған сияқты. Бір калаш алдым и бір талай МВК сеттер мен көптеген калаштар тауып алдым. И еще плюс коптер. Алдыңғы уақыттарда бұл коптер маған қатты көмектесетін болады. Үйді апгрейд жасау керек та, сырттарын ағаш қылып тастау керек тезірек, чтобы бес палевна болатын болу үшін. Но менің үйімде деген уже миллиондаған оружие көтеріп алдым, но бірақ ресурстар ондай қатты көп емес. Менде деген бар, бір кибит кредит сайтындай заттар бар, менде 2 сишка, 4 ракета бар. Так, осы кибиткіні қарап кетейікші. Мына металдан ұры жүрсек, үйдегі ресурс жаңағыдан кеттен шыққан заттарымды алып та, осы үйді рейд жасасам сразу металдан. Менің ойымша нормально так ресурс шығу мүмкін, иә? Ноякам ондай қатты үлкен емес екен, но бірақ сразу рейд жасауға болады. Оо, гараж кісі бар мына үйдің іші. Давайте бірінші үйімізді улучшать етіп алайық. И потом жеме осы жерге келейік та коптермен. Мамалат рейд жүрейік. По-быстрому тек. Антирейдерлер келіп қалмай тұрған кезде. Оо, карга шыққан ғой еще. Карга екі крейтпен шықты. Или каргаға барып қайтайын ба, коптермен. Ё-моё, негізі идея. Коптерді соған пайдалансам да, ең самый кам жесткий пайдаланатын заттардың бірі шығар деп ойлаймын. Кеттік ал, не де болса. Менің ойымша каргада адам жоқ шығар деген ойдамын енді. Ничего, бұл біздің коптер емес, поэтому жилет етпейміз. Так, үстінде ботлар тұрған сияқты деп ойлаймын енді, пока прорисовка болмай жатыр. Иә, ботлар бар екен, бәрі идеально. Самый главный, ешкім жоқ деген ойдамын енді, поэтому абайлап тек чистить ете береміз карганы әрине. Өлі родной. О, томик. Найс. Ооо. Осы каргаға келсең нормально так автоматтар табасың, на изучение просто. Бұйырса қазір скраб жинасақ нормально так. Бұйырса әдемісінен изучать етеміз. Медиа деген дым изучен емес бұл серверде. Все, братишки, спать на туре. А, вот, ё-моё, база жоқ, тық қойып ты. Так, енді үшінші крейтті күтеміз. Давайте, үстіне қарата шығайық. Әйтеуір, каргар ұлтайтып жүрген кезде үйімізді рейд етіп кетпесе олар үйіміз аман болсыншы әйтеуір. Вот, братишка, үшеу бір жерден шығыпты ғой, идеально просто. Ооо, МВК есік, найс. Ооо, большая печка еще. Ё-моё. Бірінші крейтіміз ашылды. Ал, не бересің? Пай, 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 пай. Мынандай лутты деген алмасаң ұят болады енді. Ё-моё, 3000 скраб шықты, прикиньте, 3000 скраб. Ё-моё, мына крейт ашылды еще. Так, ё-моё, үлкен печка, МПЗ. Негізі спаста керек бар ғой. Оларды алмай ақ қояйық жақсы. 4, 3, 2, 1, давай. Фу, мен. Не деген луттар мынау, құдай-ау. Кеттік үйге. Оф, үйім тірі. Ема, неше миллион скраб алып келдім. Қазір керек заттардың барлығын изучать ету керек бір-бірлеп. Так, біздің секретный үйімізді улучшать етейік, давайте. Карганы удачно лутать еттік, бізге ешкім келген жоқ. Енді біздің беспалевный үйіміз жасау керек. Конечно же, сыртын полностью ағаш қыламыз. Үйімнің сыртын ағаш қылып отқан кезде бір стенка застройте етілмей қалды. Неге десеңіздер, мен қисық жерге салып қойыппын. И еще менің бункерім жасамай қалды. Қисық жерге салғаннан кейін әрине. Но бірақ мен сендерге бұл видеода обязательно көрсетім. Бұл бункерді қалай салынатын. Но бірақ пока что бір китайский бункер, соны көресіңдер енді. Но полностью ағаш қылып қапталдым енді буферлерінің бәрін.
идеально ол капталды, но бірақ именно осы жерге болмай тұр, прикиньте, буфер деген. Именно осы жерге болмай тұр. Мынаның арты деген шкаф бірақ. Ойлап отырмын, мына сенкіні онда ағаш қыл жүрсем ба екен деп та. Давай чешетик. Осында деревянный қылайық. Сонда полностью үй деген ағаш болады. Дұрыс емес па, қазір қарайық. Иә. Полностью үй ағаш болды. Міне, мына қапталда ағаш болды. Бірақ мына асты деген тас екен көрініп тұр кәдімгідей. Кетайский бункерімді салып болғаннан кейін манағы рейд жасаған үй жаққа барып қайтайын дедім. Ол жақта бірдеңелер қалып қойған шығар мүмкін. Тағы да бір оружиялар тауып болатын шығармын деп. Майо, мынау не істеп отыр? Емай, мен манағы үйді қарап кетейінші деп келіп едім. Мына жерде онда ресурстар қалған болып тұр, ананың ішінде буфердің ішінде бір тұрып жатыр. Емай, анау слишком богатый үй болған один походу бар ғой. Маған лестница керек. Мына үйге апарып тастайын құрсын. Аха, рейд кебеткісінен тұрып атып тұр екен ғой. Е. Ана жерде рейдке биткіден тұрып, рейдет тұр ананы деген. Умно, умно, умно. Чего? Үш хит бердім. Тастың артында ұңғылату керек, ана жақта рейдке биткіде антирадпен біреу жүр еще. Артымнан бір қазы кенге атыр еще. Сигзиксім болғанда ау. Жақсы, қазір келемін жігіттер. Как раз керек лестница. Найс. Нормально так ресурс жинап алдық. Бэк. Мына рейдет отқан адам бар ғой. Яры бір нен ана үйді рейдет отыр деймін. Ана жақта бір үлкен бір үй тұрады. Походу соны рейдет отырған сияқты менің ойымша. Не рейд кебитке салып алған әне. Рейд кебиттің астында бір адам жүр и үстінде адам атып тұр. Ха, мына үйдің адамында да ракетамен заплевать етіп отыр енді. Жестко рейд кетіп отыр мына жақта. Е-мое, мынаны заплевать етсе за секунду прям. Че, наблюдение жасаймыз ба, не істейміз мынаны? Комментировать етеміз ба деген походу бар ғой. Так, үлкен үйдің үстіндегі адам ракетамен жестко заплев жасап жатыр. Енді қазір әр есіктерден шығып ананы алдауда. Енді мына рейдке биткің ішінде тұрған адам дымсыз жалмайтын сияқты менің ойымша. Ол да ракетамен атып жатыр, бір жерін тесіп жатыр. Оның астынан бір адам келіп қарап тұр. Білмеймін ол не істегісі келіп тұрғанын. Ол да бір қолында бір оружие бар сияқты. Так, о, ЛРК-мен жестко зажимать етіп жатыр. Білмеймін қай жақтан тұтқан. Мынау пулеметпен зажимать етіп жатыр. Мына жақта жестко атыстар, жестко ракетамен заплевтар кетіп жатыр. Енді бұл адам не істейді екен десең да мына жерде тұрып алып. Не, мына жерде атысу невозможно, серьезно. Мен ана жерден біреуін өлтіргенмен де мына үйдің адамын өлтіріп тастайды. Или антирейд кебеткідегі өлтіріп тастайды. Так, енді китайский бункердің қалай жасайтынын сендерге көрсетейін. Дәл осы кезде мен оны жасамайтынын білген жоқпын, но бірақ сендерге сонда да көрсетіп көрейін дедім. Бұйырса, кішкене соңғы жақтарында көрсетсем қалай жасау керек екенін но ойы құрастырғаннан кейін. Неге болса мен сендерге бункерді көрсетейін. Осылайынан МВК қаламыз. Міне, жабық тұр ғой, дұрыс па? Мынау жабық тұр. Капитек, давайте мына есікті менять етіп тастайық. Бері қарай ашылатын қылып қояйық, чтобы мешать етпес үшін. И енді мына қапталдан мынандай қоямыз. Қараңдар. Ана МВК тұр ғой. Тарс, мынаны қойғанда ашылып кетеді. Емай, осы кезде қарап отыр өзім жаман күліп отыр ғой. Прям конфиаско болды ғой. Енді рейдететін уақыт келген сияқты менің ойымша. Үйдегі сишка мен ракетаны алдым да манағы гараж кісі бар үйді рейдетіп қайтайын дедім. Мына заттарды тратить жүрейін деп жатырмын. Менде мыналардың ешқайсысы изучен емес. Рисковать етіп көреміз енді, үйінің ішіне бір жақсы лут шығып қалатын шығар деген ойдамын енді. Ал давай. Последний ракета. Ал лутовой болса екен деп ойлап отырмын тек. Найс. Опана.
Опана. Базара нет. Мусор. Ха. Ё-моё. Чё за идрыдит-то мене? Не идрыдит-то мен, куда я? Так, красная карточка керек, не везем-то? Нефтюшка лутать и туге. Но брак мен до того, мнандай бомжи идиолем апнен, если честно. Жахс. Гаражка керек под бізге как раз. Гаражка на изучение. Но брак анандай заттарға. Жахс, енді антирейттен бізге бірдене жинау керек. Так, на жерде мен бір көршім бар ет. Үйімнің дәл қасында мынау да. Бірақ қапталдарына оған лесенсе қойған, анау да мынау. Асты бірақ металл. Менің ойымша бұл үйде деген бір минимум бір простой үш есіктей болу керек. Если подберем кететін болсам. Менде бір 15 сәчелдей бар ет. Магазинінің ішінде алдыңғы вайпта сатып алып қойған. Со, ойлап отырым. Осы не режіні үйолатын болса, жай мен осыны рейзет саймау деп ойлап отырым негізінде бар ғой. Егор сәчел алып қойтық не деп болса. 4 сәчел лақтырып тұрсаң онда. Алдавай. Ох, ё-майо. Чосы қазы кен ғой. Чосы қазы кен ғандай ғой сік бетті жүрген. Ох. Ой-ной-ной-ной-ной. А чё, мұна үй рейд етілген ба не? Рейд етілген брекенте шкаф жоқ на жақты. Дема, менде чё-то, маған чё-то по рейдам не везет, пара вообще не везет. Бірақ жаб жаңы рейд еткен сияқты, не гниет, вообще не гниет. Так, мұна үйді сәчелмен рейд етіп соға бола ма кен? Мен еще подберем рейд етуге болатын сияқты бұны. Ар жақтарынан гаражка шықпалмаса ай. Әрине. А, мұна походу бункер сияқты ол. Мына қараңдар, высокий фундамент, да? Походу бір бункер бірдеңе мынау бар ғой. Мынаны сәчелмен смело рейд етіп соға болады. Давайте жәйме үйдегі 11 сәчелмен көрейік. Есіктерінен рейд етіп. Ары қарай болмай жатса көреміз. О-хо. Жарылшы, жарылш. Ё-моё. Қазы кенсің бетің айтайын бар, оны туры сәчел. Тө. Так. Опа, на соломина на жерде. Что за соломина? Вечно сонг шарлмай ғыртады ғой істіп. Оп, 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 оп. Контрап. Нету контрапа. Әдемі жер мынау деген просто антирайт жасауға бар ғой. Жарыл, жарыл, давай, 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 жарыл. Найс. Так, сыртта адам жоқ па екен? Но бірақ мына жақта контрап болуы мүмкін енді. Болмай шығар деген ойдамын ал, давай. Оп. Уф. Так, мына жерден лақтырып тұрсам өлем ба мен? Өліп қалатын сияқтымын бар, поэтому 2-2-ден лақтырайықшы, асықпай. Біреу жанбай қалды әрине. Найс, лутовой просто. Чё за үйлер, ё-майо, кам сырты өп үлкен нәңгілде. Но бірақ лутовой құрта қандай бір деңе. Мына қазы кеңде жарылмайды ғой енді үйсіп. Жақсы, енді шкафында бір нормальный так ресурс болады шығар деген ойдамын енді. Топовый азаттар. Неужели жарылдың сен бар ғой натуре? Қаз натуре, оро просто. Все, застроить етіп кеттік. Пока ешкім күтіп отқан жоқ екен бізді, идеально, давайте үйге кетейік. Но бірақ уже екінші ма, үшінші рейтіміз. Вообще окуп емес бар ғой просто. Опана. И міне мына үйді рейд етіп отырды жап жаңа. Чего? Гет. Ну, застроить и толком, походу, да, уже? Жестко рейдит отр на едва, но брак хайжирный рейдит от комплиментом, да, по-моему, ору, крыша с нами рейдит от концерта. Но брак мама крыша рейд, мну, невозможно, она дает не лир отстрелдер. Ну и нормальные кины. Ман, рейдблок, кто говорит, кто ее хом жасап, хай теперь угрегодим на жаха.
Так. Бак. Нам гарандер бак. Оп. Опа. Так. Его есть турганда ультрап сама савалар, это самое главное. Нам гарандер. Неси иск парик ингурсет, чья магандерспа. Ищи иск пар. Опа мне. Бер, ик, ищи иск. Аржах лутовой волмунка, ищи иск тенгейн. Так, если он дает латн болца, значит, была иск, но мажир на уже лутовой. Походу, у вас центр ворго, у меня у вас центр дин. Здесь лутовой отсюм с мункумс. Сюм мункумс. Мне надо блай. Мем надай бактарды бірншет көрттін, если честно. Осының арқасында біз деген қай жерде лутовой бар екен білдік, үйінде неше есігі бар екен білдік. Бұйырса будущем бұл үйді рейд етеміз. Ой, ой, неше түрлі изучениелер соло серверде енді. Ештеңеге қиналмайтын сияқтымыз, алда да изучететін әлі ракетамен сишка қалып тұр тек. Болды. Қалғанның барлығы бізде изучен десем болады. Топсет полностью, оружие бар. Бәрі идеально, в общем. Так, мен үлесін самды әлі ешкім алмаған, соған қарағанда бұл үйдің хозяйыны кірмеген болып тұрғы, да? Давайте тағы да бір қарап жүрек, шырып атқан жоқ па екен? Жо, барлығы 500-500 қыпыдан. Ал не де олса кеттік ау. Осы екеуінің біреуінде лутовой болады деген ойдамын. Әрине. Найс. Так, о. Походу лутовой таптық, да? Так. Ооо, чё за бомж жынау деген, а? Так, арене біз застройчить ет алмаймыз бұны. Поэтому шкафын бірдей қылып сындыру керек бұның деген. Компонент шағын өнді. Білім, шкафында не олатын. Так, сырттан ешкімде сатқан жоқпын. О-о-о-о-о-о-о-о. Нормально, прилично. Манағылардан жақсы айтыр, ё-майо. Так, мяқтаға не нужны. Заттат ляқтырп сайқта шкафтың ішіндегін алай, одан да. Ё-майо, по серии окуппа дедім го. Как раз угл керек еді. Все, идеально барлығы. Просто идеально. Енді редблокты күтеміз. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ойын бістір екен әйтеуір. Оу, шкафымыз әлі толып атыр. Нормально так толып атыр. Әлде де бізде деген кит алынған жоқ, но бірақ соның өзінде де нормально так ресурстар жиналып тұржы. Но если честно, мына жерде неден бастарым білмей отырым. Я бұл менің видеомның соңғы кезі. Мен сендерге осы кезден бастап бункерімді ноуыдан салып и қалай жасалатын көрсетейін деп отырған кезім. И одан кейін де менде әдемі пландар болды. Нефтивышкаға барып или әртүрлі рейдтер жасауға. Но бірақ мен күтпеген зат болды, если честно. Оны қазір өздерің көресіңдер. Мен сендерге асықпай бір біліп түсіндіретін боламын қазір. И сразу айтып кетейін. Мен мына новый үй салатын жеріме келатқанымда жан жағымда ешқандай да үй болған жоқ. Но болды, бірақ көбісі заряженный болды. Но бірақ ана адам байдан келді. Так. Рыбная деревня. И потом осы жерге әдемісінен үй салу бізге. Так. Әдемі қылып тегіс қылып саламыз. Мне жасады. Просто идеальный бункер. Қараңдар. Нан алып тұсайсың. Жабылық қолады полностью. Нан бәрін МВК қыламыз бұйырса. И на жерге андай соломена салған кезде бункер сразу ашылып кетеді, қараңдар. Опа, көріңдер ма? Осы қапталмен жаймен шығып кете аламыз өйтіп. Просто идеальный. Менеджер қисық болған соң жасамаған екен ғой. Енді мына жаққа үйіміздің барлығын застройить етеміз де. И үйдегі заттардың бәрін тасу керек әрине. Пока что өйтіп бункер қылып жаба тұрайық. Так. Полный үйді тасыдық. Енді мына есіктердің барлығын сықитып тұрып ауыстырып, МВК есіктерін қойу керек қайтадан. И бункерімізді жалғастыруымыз керек. Так, фьюри кит алайық. Смело енді. Оу, уф. Ой, мынау деген.
Міне, дәл осы жерден бастап сендерге түсіндірейін. Мұны қып-қызыл болып тұрған зат ол деген сен үйді дәлші строить ете алмайсың деген сөз. Неге строить ете алмайсың? Алдымдағы рыбаловка тұр. Соның зонасы маған тиіп тұр. Соның кесірінен мен деген үйімнің сыртын полностью ағашпен буфермен айналдыра алмаймын. Поэтому сондай ситуация болғандықтан мен деген мына үйімді бұзып, оның арт жағына кішкене асықпай әдемі қылып үй құрастырайын дедім. Е, мына үйдің ішіне, бір кішкентай буфердің ішіне барлық ресурсымды сақтап, артына жаймен үй салып, сосын жаймен тасыйын дедім ресурстарды. Енді не болған өздерің қараңдар. Осы моментте монтажды қарап отырмын. Дәл осы кезде не деген тайминг темді ана адамның ұстағаны, просто еле мені күтіп қарап тұрды ма, еле датау кәм тайминг ұстады ма кен. Но бірақ енді оны ешкім білмейді әрине, но бірақ жоскі болды неде болса. Если честно, мен жаман гарит етіп кеттім, жаман кәдімі ішім жаңып кетті, поэтому осы кезде видеоны бітіріп тастадым. Енді сендерге ұнады деген ойдамын әрине, бұйырса 2 күннен кейін 3 күннен кейін обещать етем жоски контент шығаратыныма. Қайдан шықтың сен? Қайдан шықтың, айтшы? Қайдан шықты мынау еще да? Еще бір назло бар ғой, мана жерде мен буфер қоя алмадым да, деревянный да, и соның кесірінен. Чего, мен сетхом екім жоқ па не? Жаңа сындырттыған екенмін ғой мен оны. Ё-майо. Ема, қайдан шықтым да, мал, просто қайдан шықтың сен, ё-майо. Мен просто үйді новойдан салып атыр едім ғой, потому что ана жерде деген мен сыртын ағаш қылуым керекпін ғой, ішін бункер қылып. И ағаш жасалмайды ана жерде. Ойлап қараңдаршы, ағаш жасалмайды. Жаңа қапталда мына рыбаловка тұр ғой, мен сендерге көрсетіп кетейін. Мен үй мына жерде тұрса, мынаның деген несі бар ғой, андай қапталдарына құрастырылмайтын зонасы бар ғой. Сол зонасы тиіп тұрды да маған. И поэтому мен қайтадан новойдан бункер үй салдым. И бункер үй салып жатқан кезде, ресурсты енді тасиын деп жатқан кезде, жаңағы стенкіні именно ремув еткен кезде ғана анау атып тұр ғой маған, ойлап қараңдаршы. Бәле, просто барлық ресурсым анада ғой енді. Ниче ондай-ондай болып тұрады енді. Адам болғаннан кейін болады. Келесіде есте болатын болады зато. Урок болады. Келесіде жан-жағымызды қарап, содан кейін барып ремоут тететін боламын енді. Сендерге осындай ролик ұнаған шығар деген ойдамын. Бұйырса, көп ұзамай тағы да видео шығаратын боламын. Поэтому лайктарыңды ұмытпаңдар. Сендерге от души рахмет.